Замуж не хочу, главное карьера. Эй, когда сундар тотилер, тотилер. Еще молодая, 95-го. Эй, когда сундар тотилер, тотилер. Выйду только за богатого. Эй, когда сундар. Майра Мез. Я Шахмырза. 34-те болсам да. Шахмырзан андай ғой. Шөжелерім менің артымнан жүгіріп жүр деп. Мә, қандай. Жоқ, осы жерде үміткер көріп отса да басын деп кешірім сұраймын. Себебі, иә, үміткерге деген сыйластық танып отқан жоқпын. Біріншіден, екіншіден андай да, андай жігіт шынымен ғашық болса, біреу қасынан табылса, андай біреу келсе болмаса жаңа бір-біріне деген взглядтарын жаңа телевизордан көріп отырмын ғой. Командай, бүгін айтқым келмеген негіз, мүмкін үміткермен тоқтатып, мүмкін, иә, содан кейін барып бір ай, екі ай мүмкін сөйтіп, содан кейін барып келетін шығармын деген ойда болған, бірақ андай бір-біріне деген взглядтарын көргеннен кейін ішің жарылады да, ішің ашиды да, содан кейін. Ал ол қандай көзқарастар болды? Жоқ, енді ұнату сезімдерін байқадың ба не? Жоқ, ұнату сезімдерін дегенде андай полюм андай қызғанасың ғой жігіттің қасынан. Қазір бүйтейікші, Шахмырза, Шахмырзаның басы ауырып кетті. Жалпы бұған араласқым келмейді дейді. Не, иә, соны айтайын деп отырмын да. Менің бүгін киіп отырған образымды ескеретін болсаңыз, мен қазір тіпті растрелет деп айтқым келіп отырмын. Шын айтам, бүгін өзімнің киімімде сол сөзге сай болып отқан сияқты. Бірақ дей алмаймын. Шахмырза, тоқтаңыз. Басыңыз ауырып кетті ғой. Сондықтан бұл шешімді толығымен Камилаға тапсырдым. Мен білмеймін емес, мен жаңағы мен не істер едім, сіз енді естідіңіз жаңағыда. Подстава. Бірақ енді иә, Камила өзі. Иә, мен бұған араласқым келмейді деп жарнамада да айтып жатыр. Сіз ашуланбаңыз, біз ревью жаңалықтарын көріп алайық. Бүгін көретіндеріңіз. Кәсіби актер емес, Дулыға Ақмолда ЖКФ Әтбілейді жақтырмай жүр ме? Кәсіби емес деген нәрсені мен өзі біраз болды көтеріп жүргеніме. Продюсер Бексұлтан Қазбек блогер досын басты рөлге алу себебін айтты. Біз ЖКФ-ға да шанс беріп жатырмыз. Қазақстандық модель Париж Fashion Week төрінде подиумға шықты. Топ модель Дария Бахши әлемге танымал қай брендті таныстырды? Ревеню Сайхайшу фильміне екі билет сыйлайды. Аталмыш толық метрді тегін тамашалағын келсе, бағдарламаны соңына дейін мұқият көр. Ревью жаңалықтарында. Жалғастыра берейін бе? Камила ханым, мен айтып кетейінші. Айта ғой. Мен айтайыншы. Манаржан, мен қазір үміткерім бар, и және де сол үміткеріме сыйластық танытып, менімен кездесіп, егер де үміткеріммен болмай қалып жатса, таныстық тоқтап жатқан жағдайда, онда келсең болады. Бірақ қазір енді білмеймін, неге шыдамсыз, білмеймін. Майра, жас қой, жас. Я, енді жас. Жастықта бар шығар әрине. Шыдамсыз ғой. Мен айтайыншы саған. Қараш, мен негізі бар ғой, Манаржанға мүлдем сеніп отқан жоқпын. Қалай сен сеніп отсың? Сенбей қойшы саған. Бұл Манаржан андай жігіттердің бірі ғой. Қалай айтатын еді? Қыз құмар. Дәмін көреді де, тастай салады. Бұл жерде Майра. Енді сен сол списокқа кірмей ақ қойшы, өзің абыройыңды сақтап. Аға, Майра. Амина, сен неге үндемей отсың? Бәрін уақыт көрсетіп отыр, мен өзім шок болып отырмын. О баста таңғалмадым ғой, қазір таңғалмаймын. Айсажан. Бұл жерде Майраның жауабын естіп отырмын ғой, ой, менің үміткерім бар, сыйластық емес деп. Ей, жаныма шейін саған жігіт, Манаржан сол кезде айтқанда сезімдері талыптан жігіт дегенде сенде райымжан болған біріншіден. Екіншіден, сен мына жерде Аминадан ол Дианаға ұсыныс жасағанда сен оны шындықты білгенсің. Сен жас үлкен, ну енді Диана 18-19 жаста ғой, сен два раза старше, сен сол жерде ақылыңды айту керек едің. Все, все, мен түсіндім. Енді мен айтып тұрмын ғой, Манаржан маған солай айтқан уақытта мен оны даже мәнге бермегенмін деп тұрмын. Шын деп ойлаған жоқпын, прикол сияқты солай қабылдадым да, и болды. Одан кейін ұмытып кеттім. Сонымен бүгін үміткермен кездесесің, артынан Манаржан кездесуге шақырса, оған да шығасың. Жоқ әрине. Шықпайсың ба? Шықпаймын. Шықпаймын дейді. Мен пока үміткермен бәрі жақсы болып жатса, мен тоқтатпаймын. Егер бір тоқтап қалған жағдайда, онда келсе болады деп жатырмын. Ал егер үміткермен бәрі жақсы болып кетсе ше, Манаржан? Жоқ, оған жол бермеймін. Жол бермеймін де. Таласам деп отыр ғой, енді қалай болатынын білмейміз. Мен бұрындары Балапан арнасында мынандай бір ойын болған. Сол бір ыңғайы келіп тұрған сияқты. Анандай еңбектеп жүрген балаларын ата-аналар бүйтіп шақырады да, бірақ алдында жаңағы не нелер бар, нелер бар, ана бір
назарын басқа жаққа аудартатын бір полоса препятствия дейді ғой ойыншықтар. Содан кейін кімнің баласы бірінші еңбектеп келеді, сол отбасы ұтады деген. Қалай қарайсың? Енді жарысам деген, вообще қалай елестетесің ол жарысты? Не болды? Жарысам дегенде таласам дедің бе? Не дедің жаңағы? Жоқ, ол манажер олай өте дұрыс емес жасайын деп жатсын негізі. Қазір не таласам деп жатыр. Таласам дегені дұрыс емес қой, енді қазір мен үміткерім бар. Біз оны елестете алмай отырмыз. Бірақ енді көрейік келесі эфирларда қалай болатынын, манажерінің елесінде ол қалай екенін. Қол күрестіріңдер. Ой, смелый. А? Сулифа. Жоқ, андай ғой. Байынша үміткермен де сөйлесем, мүмкін үміткерін мына жерге, мына орындыққа келгізбеймін де. Қалай? Үміткерін Майраның бүгін. Ұрасың ба не? Жоқ, ұрмаймын. Негізі, иә. Жалынасың. Жоқ, қалай айтсам екен? Ақша бересің. Манажан осы жерден тоқташы. Кетіп бара жатыр да. Иә, сен олай жасама, өйткені ол үміткердің де типажы Майраға ұнап тұр. Қазір сен мен ыңғайсыз жағдай қалдырып жатсың Манаржан осы жерден тоқтағанда. Бәлкім үміткермен күшті болып кетеді шығар. Жоқ, шынымен де мен үміткерім бар да. Айтайыншы, бейтіп, Манаржан қазір уже ясно болып тұр ғой. Ладно, жақсы таныстық болса, баса мен бақытты болып кетсін. Қазір просто үйтіп қинап, жақсылығының қажеті жоқ. Жоқ па, жоқ, я болса, я болды. Жоқ, былай ғой, болмаса Манаржан бір апта күтшісің. Артық кетіп бара жатсың просто Манаржан, мен сені жаңа сыйлап, шынымен де айтқан сөздеріңе сеніп қабылдадым да, бірақтан да енді сен ары қарай кәдімгідей білмеймін, өте қате кетіп бара жатыр. Осы жерден тоқтағанды қалаймын және де білмеймін, мен де не үшін жарайды енді барлығы Майраның үміткермен кездесуінен кейін белгілі болатын сияқты ғой Манаржан. Күтемін дедің ғой. Күтесің, е? Араласпа, ол орынсыз болар енді. Үміткерге сәл сыйластық көрсетейік. Жоқ, былай ғой, егер соған бір кетіп қалады деп қорқыныш болса, қорықпай ғой. Бір-ақ апта болды. Бір аптадан келесің. Иә, нәтижесін алдағы күндері көретін боламыз. Манаржан, бара ғой. Иә. Бара ғой, шығарып салайық. Жақсы, рахмет. Мен неге сен туралы ойлай беремін? Ойлай беремін. Ойлай беремін. Ай, ай, ай. Жаным, не істеп жүрген өз білмейді. Шах мырза, самое страшное енді не позади. Потому что қазір енді абсурдның жалғасы болады ғой. Я Амина. Я Амина деп күшті айттың, өйткені Амина ортаға шығады келе ғой. Бүгінгі кезек күшті кәдімгідей бар ғой енді. Дайындалып мен кәмелі бүгін дәрет алып шыққан сияқты ем. Не істеп қойдым мен? Ой, эфир басынан бастап ашуланып бастамағанымызға Құдайға шүкір, айтпесем қазір бір кісілердің давлениесі көтеріліп эфир отырсын. Жоқ, мен Аминаға сенемін. Мен риза болып отырмын Шах мырза. Қанша мысалға Аминаға сен оңбағансың, андайсың, мұндайсың дедік арыстанмен деп, ақыр аяғында міне бір шындық ашылып жатыр. Арбатта ренжудің себебі мүлдем арыстан емес, Аминаның қылықтары емес, жігіттің өзінің Майраны ұнатып жүрген екен ғой, иә? Амина. Бұл сынақ маған бекер беріліп отқан жоқ. Мен демек адамдарға сеніммен қарауым керек сияқты. Мен сенімсіздікпен қараймын ғой. Мен Аминаға сенемін. Амина бүгін жақсы бір үлгілі, мағыналы, мазмұнды, жақсы бір әңгіме айтады да біз. Алла қаласа. Иә. Yeah. Ол үшін Темірланды шақырып алайық. Осы дейікші, келіңіз. Келіңіз. Сәлеметсіз бе, Темірлан, қош келдіңіз студиямызға. Қалыңыз қалай? Қалдарыңыз қалай, нормал, өздеріңіз? Шүкір, аман есенбіз. Аминаның кеше ішек қарын тазалағанын көрдіңіз бе? Көрдім. Балетет оттың ғой, прям молодец. Ауылдың қыздарын өзі үйтіп тазаламайды ғой. Мен қалай риза болып қалдым вообще. Шапала құрып отыр. Таңғалдырды. Таңғалдырды. Иә, оның үстіне тағы бір шындық бүгін ашылып, Аминаға оң көзбен қарап отырмыз кәдімгідей бәріміз. Өткен ара қатынасында кінәлі сияқты болып көрініп қалып еді. Бүгін олай емес екендігі ортаға шығып отыр енді. Және ұстамдылығын қарасаңыздар, мен жаңағы ақпарат шыққаннан кейін Амина Манаржанды жеп жібере ме деп едім. Сөзбен бір ауыз сөз айтпады. Қандай керемет. Жарайсың, Амина. Просто менде осы жерде менеджермен таныстық болды ғой. Болғаннан кейін ол кісі де менің таңдауым болды. Ол кісіні мен де таңдадым деген сияқты. Өзімнің таңдауыма тиіспе ақ, лучше уақыт көрсетті ғой бағын. Қандай екенін көрсетті. Қалай айтты. Түс, қошеметтіңдерші.
Ай жарайсың. Мен кездесу болды екеулеріңізді, иә? Қазір жақсылап тұрып баяндап беріңіздер, біз видеосын көріп алайық әуелі. Сіздер өткен жылы бір өте жаңағы эконом бір кездесу жасайын деген жоспарларың бар еді ғой. Иә, мен бұл кісіге айтқанмын, бүгін кездесуде осындай бір жүріп қайтатын саябаққа барайықшы десем, бұл кісі уже бәрін пландап, жоспарлап қойған ғой. Яғни өзіңіз... Я алдында айттым ғой, необычный бір подарок жасаймын десем, бұлай ойландым, бұлай ойландым да. Давай тирға барайық, оригинальны ж, қызғалдар, согласитесь, необычны ж. Сонда ойға келдім ғой, сонда шешім қабылдадым. Сөйтіп қалай екен енді мергендігі? Тамаша өтті. Прям бір сатыға жоғарылап жатыр біздің отношениеміз, ара қатынасымыз, уже түсініп келе жатырмыз бір-бірімізді. Прям бәрі күшті ұнады. Керемет, керемет. Ұнады ма саған мені? Толық емес бірақ. Ал? Толық емес. Толық емес, неге? Өйткені қалай дейді былай, енді өзіңнің адамың болмағаннан кейін дұрыс әңгіме айта алмайсың деген сияқты ғой, дұрыс қатты аша алмайсың дегендей. Сол себепті мен как андай өзімнің адам ретінде онша қатты көре алған жоқпын. Былай айтқанда ашыла алмай жатырмын. Неге, не себеп оған? Білмеймін, өзімнің қасыма жақын адам ретінде көре алмай жатырмын, солай айтайыншы. Оған уақыт керек пе? Иә, сол үшін уақыт керек пе? Сол үшін бұл кісіге айттым да мен. Қазірше біз екеуміз таныстықта жүрген адамбыз. Маған артық ақшаңызды пока что құртпай тұрыңызшы. Сол үшін жай саябақтарға болсын, әңгіме айтып болсын, жүре тұрайықшы деген сияқты. Сонда да бұл кісі қояр емес, барлығын план. Мен даже үйіме такси жіберіп, болмаса үйіме дейін апарып тастап, сондай жағдайлары болған болатын. Жақсы емес пе? Жақсы, бірақ енді оның бәрі жақсы болса, енді менде бір ұшқын пайда болмай жатыр ғой. Өзімді барлық жағынан көріп жатырмын. Бұл кісімен барлық жағынан ашуға да тырысып жатырмын деген сияқты ғой. Ұшқын мүлдем келмей жатыр, шынымды айтайыншы. Оны сіз де сезіп жүрсіз бе? Маған ұшқын наоборот, бәрі жақсы сияқты. Мен таңғалып отырмын мынандай әңгімеде. Жоқ, қыз сен маған ұнамайсың деп айтып тұрған жоқ. Басқа біреуді, сен басқа біреуге ұшқының ашылып жүр ме? Жоқ, ешкімге ұшқын ашылып жүрген жоқ. Ең бастысы осы ғой. Әзірше былай толық сезімге беріле алмай жатырмын дейді. Енді бұған бар жоқ екі ақ кездесу. Иә, ренішпен қарауыңа болады, немесе енді барлығы әлі алда ғой, әлі көреміз деген сияқты қарауға болады. Сен қалай қабылдап отырсың? Маған бәрі тамаш, келесі кездесу бәрін реттейді. А, түсіндікті, түсіндікті. Яғни сен ойбай, бұл қыз мені ұнатпады деп ренжіп қалмайсың. Нормальна реакция. Түсінікті. Енді сенің жаңағы сезімің, ұшқындарың ақырын-ақырын сат-сатысымен ашылады деп отырсың ғой енді. Білмеймін, бәрін уақытқа қалдырсам ба деп тұрмын, бірақ мен дәл қазір ашып ештеңке айтқым келіп тұрған жоқ. Болашақ жайлы ешқандай кепілдік бере алмайсың. Иә. Бірақ менде мынандай болады, егер де мен осындай маған үміткерлер келетін болса, менің адамым екенін сразу бірінші көзқарастан біле аламын да мен. Бірақ шынымды айтсам, ұшқын болмады. Өзімді қанша жерден бүйтіп тарттым, сонда да тартыла алмай жатырмын, ашыла алмай жатырмын өзімді. Мысалы қараш, сендер талап қоясыңдар ғой, бірақ мысалы Аминаның қойған талаптарыңа менің ойымша Темірлан толығымен сай келетін сияқты, жауап беретін сияқты әр талабыңа. Жігіттің жағдайы болсын дедің, жағдайы бар, перспективасы болсын дедің, перспективасы бар жаңағы. Сенің қойып отырған қалалық жігіт болсын дедің, қалалық. Бүкіл талаптарыңа сай келіп отыр, бірақ қараш, ұшқын жоқ. Просто внешность ұнамайды маған, шынымды айтайыншы. Мен қалаған сырт келбет емес, шынымды айтайыншы. Осы жерде жасырмай ақ сразу ашығынан айтып жіберейінші, менің қалаған вкусымдағы барлық талаптарыма келіп тұрған шығар, бірақ сырт келбеті маған мүлдем ұнамайды. Неге өзіме айтпадың оны? Мен соны түсіне алмай отырмын. Осы жерде мен түсіне алмай отырмын. Мен таңғалып отырмын, шын айтайын. Бұндай әңгіме болады деп мынықтасам ойлаған жоқпын мен. Бәріміз таңғалып отырмыз. Бүгін Аминаны бір мақтап, жақсы жағынан көрсетеміз, ау сол күн туды ау деп мен ішімнен қуанып отқан едім, бірақ бұйырмады. Иә, сонымен сырт келбеті ұнамады. Енді кім үміткер Темірланның орнын саған сен орында болса, мысалға мен енді обидно болатын еді маған да, қазір саған да неожиданно болып тұр ғой енді. Вообще неожиданно. Сол себепті енді
білмеймін, бәрі жақсы болып кетеді деп ойламаймын. Сенің ойыңша, сенің орнында болсам мен тұрып кетіп қалатын едім. Бәсе. Жоқ, Аминаға айтамын, саған не жетпейді деймін да, түр дүзі түрі бар, денесі денесі бар. Не жетпейді жаным ау саған? Танысқың келсе танысып ал онда. Менің вкусыма, мен саған айтып отырмын да, келіп жатырған үміткерлерді қадірлеңдер. Тыңдашы мен айтып алайын. Тыңда. Келіп жатырған үміткерді қадірлеп, кәдімгідей құрметтеп, сыйлаңдар. Чтоб мен сияқты бір айлап күтіп отпас үшін. Құдайға шүкір, сүмелек деген сөзден де басқа нәрсе біледі екен. А, сен қадірлейтін бе едің? Саған келсе мысалы қадірлейтін бе? Мен келетін любой енді үміткерді мен құрметтеймін. Бұл жерде Құралай туралы емес қой әңгіме мына жерде енді. Рас қой, Құралайдың айтып тұрғанында жан жоқ па не сонда самғат? Жоқ, жаны бар ғой енді. Жоқ, просто енді түсінікті болып тұр да, бұл жерде енді барлығы жаңа Ерлан аға айтқандағыдай енді мен де дальше не сұрайтынын білмеймін енді. Камила ханым, шынымен де түрі намат деген нәрсе каждый еркек үшін намысына тию керек. Намысқа емес енді, бір ыңғайсыз жағдай деп айтайыншы негізі. Мен түрім ұнамаса ладно деп басатын едім, бүйтіп қапшағы. Түрі ұнамады дегенде енді менің типажымдағы жігіт емес дегенде айтып тұр ғой, ол түсіріп айтып тұрған жоқ. Менің ойымша осылай ашығынан айтқан дұрыс, себебі 2-3 апта тағы да сіздің уақытыңызды құртып, сол кезде маған негізі 3-ші кездесуде мен байқағанмын маған ұнамағаныңыз деп айтқаннан гөрі қазір ашып алған дұрыс. Ол сыйластық көрсетіп тұр, бірақ ол өзін алдап жүре бермейді ғой ол жігітпен қасында. Жоқ, кеше айтқанда дұрыс болар еді ғой, просто мен неғып отырмын. Түсіне алмай отырмын просто, қалай болып кетті. Мен үміткерге сұрағым бар еді, кішкене Аминаны да түсіндірген сияқтымын, себебі сіз эфирге келесіздер де серьезно болып кәдімгі күшті жігіт болып отырасыз, бірақ сіз TikTok желісінде мүлдем басқа адамсыз ғой. Енді ол TikTok образ ғой. Иә, кішкене ерсілеу, біртүрлі нәрселер түсіріп салады екен. Мен қатты ашып қарамадым. Жоқ, ерсі деп те айтпаймын, нормаль, бірақ өзіңізді мүлдем басқа қырынан көрсетесіз TikTok-та. Сәне, неге сен аңдып жүрсің мен деп ойлады. Мысалы, жоқ, сіз эфирде мысалы басқа шашарсыз, өмірде басқа шашарсыз, сол сияқты ол образ ғой, жай ғана TikTok ол мен айналысатын сын ғой. Мен қазір Саня болатын, нормальді отырмын ғой, өмірде де тура осылай жүремін. Ай, Саня, мысалға Айсажанның TikTok желісінде жаңағы Айсажан бір өсек айтатын бір рубрикаң бар иә сенің. Айсажан өмірде дәл солай жүрмейді ғой бірақ. Саня ол екеуі екі түрлі, ол өзінің образы ғой. Интернеттегі образы шығар деп бағана мен де осы әңгімені айтқам, жаңағыдай осы Темірланның TikTok желісіндегі жаңағыдай. Иә, желідегі имиджі, жаңағыдай образы. Бірақ шынайы өмірде ондай емес екенін енді көріп отырмыз ғой өзімізді. Жоқ, негізі Саня сен түсінбедің. Бұл TikTok-та ол басқаша, өмірде басқаша ол образ деп он рет айтайық. Негізі бұл жерде білмеймін, негізі Амина бекер өзгердің ау деймін да, өзгеріп жатыр деп байқадық қой, Шақ мырза айтып жатыр қой, жақсы жолына түсіп жатыр деп. Өзгеріп енді жігіттің қалпы несіне, киіміне, кроссовкасына, қалтасына, машинасына, ақшасына, туфлисіне қарамай енді түріне қарап болып қарап қойды. Жоқ, Айсажан, мен өзгердім дегенде енді мен өзімнің ұнамаған жігітпен ары қарай қалай танысықты жалғастырамын. Мен де ол кісінің уақытын алмаймын ғой. Мен бұл кісінің TikTok желісіне қандай анау мынау деп сөз айтып жатырған жоқпын. Просто менің бұл кісімен әңгімем келмейді, түсініп тұрсың ба сен соны? Мен саған ешқандай не айтып жатқан, арасын айтып жатқан жоқпын. Ол сенің тауып, это твой выбор, твое решение. Жоқ, енді түріне қарап тұрсың деп тұрсың ғой, менің ешқандай ұшқыным оянбай жатыр, не істеймін айтшы. Оятасың ба, братан, не істейміз? Жоқ, кім, Амина, мысалы сен әңгімем жараспайды деп отыр ғой, әңгімеміз вообще келмейді деп отырсың ғой. Сонда саған қандай ер азамат керек сенің әңгімең жарасу үшін? Маған мен сияқты көп сөйлейтін, кәдімгідей өзім сияқты жүретін адамдар ұнайды. Ештеңеден ұялмайтын, ойын сразыты кеткізіп айта салатын, сондай маған көп сөйлейтін адамдар ұнайды. А причем тут сол нәрсе и түрі? Келмейді, мүлдем келмейді. Енді адамның түріне қарап қарайсың ғой, енді адамның түріне қарап соның әңгімесін тыңдап отырасың ғой. Жоқ, қалай кеше әңгімеміз жарасады да? Кеше болды, мен үйге бардым, ойландым, бәрін сараптадым. Кеше жарасады мына жерде кейін басқа әңгіме істеймін мен енді маған. Меніңше Шақ мырза былай да андай нәрсе да білмеймін енді, әп әдемі жап жақсы жігіт менің ойымша. Нормально адекватный парень, нормально рассуждающий, өзіне не керек екенін білетін бала екені көрініп тұр. И сондай нәрсені сендер бағаламайсыңдар, Амина. Серьезно айтамын, шын айтамын. Енді Темірлан, иә, сені нақты Амина деп келдің ғой мысалға, тұра тұрыңдаршы қатысушылар. Нақты келдің да мысалға кім Амина деп ше. Енді бізде бұл жерде білмеймін енді, қазір санаулы қыздар да бар. Шын, сенің қазір менен тұрып кетіп қалған, мен де қалап тұрған жоқ. Өйткені достойный кандидат адамсың да, енді таныстық өзіңнің бақытын табуға деген сияқты. Бізде қыздар, бос қыздар білмеймін, есімде жоқ кім бар екенін. Енді иә, мүмкін жалғастырып көрсең мына қызбен тоқтайтындай болып тұр ғой қазір, білмеймін енді. Қызықсыңдар, Ерлан тұра тұр. Айтсам болады ма?
мен айтам да Ерланға ортада таныс тотаватса не бір қыз бар еді таныс көрсек сендер не запасной вариант ұза отырған таңдап келді ма болды тоқтай ма болды кетеді өйтіп мына жерде біз отырған зат құсап өйтіп не ол таңдап таныс көрді просто Майраны таңдау керек еді да брат жоқ Шақмырза Құралай бұл жерше танысу алаңы болғаннан кейін енді үміткерлердің несі бар ғой енді орынды деп ойлаймыз енді ұнатып келді ғой сендер айттық енді бір қызды таныса салмайды ғой дұрыс па жоқ деп айтып жатыр ғой енді өзінің орны бар ғой енді айтуға мен ренжімен затыңызды білмеймін сізбен таныссам қалай болады сізді айтып отыр сізді айтамын если жоқ мен Амина бағаламаса сол қыз бағалайды деп ойлаймын бағалайды меруерт үміткері бар ғой бауырым сіз кімді айтып отырсыз иә осы меруерт қой иә Құралай. Жоқ, мен танысқым келмейді. Кешіріңіз, бұлай айтайын сізге. Менің үміткерім бар. Сіз бірінші біліп алуыңыз керек. Қазір Аминаға қарсы сөйлеймін деп, қарсы шығамын деп маған былай қарай салып, бір көргеннен мына қызды деп таңдауыңызға болмайды. Көзге соққан сіз. Ойнатып жатыр ғой Меруерт. Өзінің ойын айтып отыр. Ойымды айтып отыр. Білмей қалды ғой ол жігітті. Білмей қалып отыр ғой енді. Жоқ енді көрген көзге бір қыз көрінді, соны таңдай саламын. Жоқ, білмей қалып жатыр ғой енді. Айып жоқ шығар деп ойлаймын, білмей айтқаным. Мақпал. Құралайдың басы бос. Құралай апасы не сияқты? Братан. Тынышыңыз қайталаңызшы, не ойлайсыз? Құралай апасы не сияқты? Құралай апа? Құралай апасы не сияқтысың? Апасы? Апа деп отырмын. Апа емес, апасы. Амен қорқ, тұратып. Тоқтаңыздаршы, не дедіңіздер? Апасы несін дейді. Апасына? Иә. Біріншіден апасы емес, апасына я деңіз. Апасына дедім, апасына дедім. Не себепті олай айтып отырсыз мен түрімнен бір андай жоқ мен жеп қоятын адам сияқтымын ба мен Құралай апа деп айттым ба десең Құралай апасына яғни қауіпті деп айтыпты ғой бастайды деп так қатысушылар бір сіздер өздеріңіз ойламайсыздар ма бір білмеймін дүкенге айналып кеттіңіздер ме не болды не жағдай болып жатыр мына жерде менің бұл бір шегінен жетіп асып кеткен сияқтымыз иә көрерменнің де пікірі дәл сондай сияқты ютуб бір ауыр эфир болды мен үшін. Гүл шоқтары бар айтпақ. Әлемдегі ең сұлу сүйкімді қыз Альмираға Камаладиннан дейді. Құтты болсын. Мә. Бүйтіп айтам деп ойламадым, бірақ рахмет саған Камаладин. Логикалық үйлесімі бар, жалғыз бір әрекет болды бүгіндікке. Бүгіндікке, иә. Амина, таныстық тоқтады ғой, иә осымен. Амина